Қазақстанда газ бағасы мемлекет тарапынан реттелет. Тиісті заң жобасын бүгін мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда мақұлдады. Құжатта жергілікті атқарушы органдардың облыс ішінде газ лимитін бөлуге жауапкершілігі күшейтіледі деп жазылған екен. Ал Қазақстан, Өзбекстан және Ресей арасындағы үштік газ одағы туралы келісім жасала ма? Әлихан Смайылов қандай пікір білдірді? Мәжіліс отырысына қатысып келген әріптесім Өмір Серікбекұлы тарқатады. Мәжіліс отырысы жақында ғана Аманат партиясының атқарушы хатшысы болып тағайындалған Елнұр Бейсенбаевты шығарып салудан басталды. Ерлан Қошанов экс-депутатқа сәттілік тілеп, қоян қолтық жұмыс істейтінін меңзеді ме, әйтеуір алыс кетіп бара жатқан жоқсыз деп қалды. Содан кейін заң жобаларын талқылауға кірісті депутаттар. Бүгін мәжілісмендер сұйытылған газ айналымын реттеу процестерін оңтайландыру мәселелері бойынша заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Яғни енді газ бағасы мемлекет тарапынан реттеледі. Мәжіліс депутаты Екатерина Смишляеваның айтуынша, көгілдір отын бағасының тұрақсыздығы, көлеңкелі экспорттың үлкен көлемі кесірінен елде газ тапшылығы болды. Сондықтан осы заңды қабылдау аса маңызды деп есептейді депутат. Определяется порядок. Былтыр қаңтардағы шеру осы газ бағасының қымбаттауына байланысты шыққан еді. Арты неге әкеліп соққанын бәріміз білеміз. Аталған заң жобасы сұйытылған газ нарығындағы барлық процестерді барынша автоматтандыруға және цифрландыруға бағытталған. Құжатта жанар-жағармай құю стансаларының, газ толтыру пункттерінің және басқаларының функционалдық мүмкіндіктері нақтыланды. Сонымен қатар, жергілікті атқарушы органдардың облыс ішінде газ лимитін бөлуге жауапкершілігі күшейтілді. Яғни заң жобасына қарағанда енді көтерме сауда мен бөлшек саудада газ бағасын энергетика министрлігі қадағалайды, ал жергілікті билікке газ құю бекеттеріне сұйытылған газды теңдей бөлу функциясы жүктелді. Арнайы жүйеленген жиынтық заявка деп айтылады, ол бізге енді жіберілмейтін болады. Біздің талабымыздан біз өндіріске байланысты, өзіміздің өндірістік мүмкіншіліктерімізге байланысты оларға сұйытылған газдың көлемін беріп, одан кейінгі бөлуді әкімшіліктер өздері жүргізетін болады. 2022 жылдың қараша айының соңында Қазақстан, Өзбекстан және Ресей үшеуі бірігіп, үштік газ одағын құру мәселесі қаралып жатыр деген ақпарат тараған еді. Алайда кейін бұл туралы көп айтылмады. Бүгін премьер-министр Әлихан Смайыловтан журналистер осы одақ туралы сұрады. Үкімет басшысының айтуынша, ресми ұсыныстар түскен жоқ екен, бірақ қазір Ресей Федерациясымен газ жеткізу саласындағы ынтымақтастық туралы екіжақты келіссөздер жүргізіліп жатыр, деді премьер. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Астана.